сәлеметсіңдер ме құрметті үшінші сынып оқушылары қазақ тілі сабағы сабақтың тақырыбы нәтиже сабақ мен не үйрендім сынып жұмысы мен не үйрендім балалар қазақ тілі оқулығымыздың 90-шы бетін ашайық Оқылықпен жұмыс жасаймыз балалар оқулығымыздың тоқсаныншы бетін ашайық бірінші жаттыуға назар аударайық жапырақ көктем келді аққайың бұтақтарына өркен кетерде, шетінен бір жарып жапырақ жаюда тек кенже бір қана асыға қоймады бірақ күннен күнге жылуы күшейе түскен күн сәулесі аймалап жүріп оны да қаузын жарып шықпасына қоймады бойын жылу жүгіріп есінеген бүршік кенет жапырақ шықты демек жасыл жапыраққа айналды ол өзін қоршап тұрған табиғаттың сұлулығын көріп қайран қалды табиғат қандай әдемі еді жапырақ жан жағына көзі тоймай қараумен болды құстардың сайраған көңілді үніне құлақ самал жермен тербеле бақытты күй кешті бір күні күн суыта бастады жауын жауғаннан кейін бойы мұздады сары қоңыр қызыл түске боянды аспанда жиі жиі бұлт торлайтын болды бір күні ол аққайың анадан табиғаттың бұл өзгерісінің сырын сұрады балалар ертегі сендерге түсінікті болды ма ертегіні басқа бөлігінде жылдың қай мезгілі туралы айтылған не жапырақ жайды кенже бүршік қайтты? ол қандай жапыраққа айналды жасыл жапырақ табиғаттың қандай көріністеріне қайран қалды қай мезгілде жапырақ мұздай бастады жапырақтар қандай түске боянды жапырақтың сұрағына анасы не деп жауап беруі мүмкін балалар ендеше осы сұрақтарға жауап берейік балалар қарамен жазылған сұрау мағынасындағы сөздерге назар аударайық осы сөздерге жауап болатын сөздермен тірек сөздерді қатарын құра үлгі көктем аққайың енді балалар ертегіге ат таңдап алайықшы жапырақ или жасыл жапырақ үшінші жоспарға сәйкес ертіп бөліктерге бөлейік бірінші жасыл жапырақ екінші күн суытуы үшінші жапырақтың сұрағы жоспар өз белгіленген тірек сөздердің көмегімен жапырақ ертегісінің мазмұнын айтып көр ертегідегі түсініксіз сөздердің беретін мағынасын түсіндірме сөздіктен тауып жазып алайық балалар балалар осы ертегідегі сын есім бар сөйлемдерді теріп жаз сын есімдерді былай белгіле сын е негізгі және туынды сын есімдерді ажырат балалар мазмұндама жазуға дайындал ол үшін келесі реттерді жүзеге асыр мәтінді оқы түсініксіз сөздерді сөйлемдерді анықта олардың беретін мағынасы мен мазмұнын біліп ал мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықта мәтіннің авторының олардың қалай ашқанына назар аудар мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды ашу үшін қандай сөздерді қозлану қажеттілігін ойлан жоспар құр ол үшін мәтінді бөліктерінің санын анықта әр бөліктегі басты нәрсені анықтап ат қой жазуда қиындық келтіретін сөздерді тауып жаз олардың жазылуын есіңе сақта сөйлемдердің құрылымына және олардың тыныс белгісіне назар аудар мәтінді тағы да бір оқып шық мазмұнын іштей айтып көр жоспар бойынша ма жаз әр бөлікті азат жолдан бастауды ұмытпа жазылған мазмұндамңы тексер жарайсыңдар балалар бүгін біз мазмұндама жазып үйрендік үйге тапсырма ережелерді жаттап қайталап келеміз сабақ аяқталды балалар сау болыңдар